Өрт айтып келмейді. Бензострой кентінің Ленинградская көшесі бойындағы үйлердің бірінде наурыздың 16-сы өрт шықты. Салдарынан түгелдей бір үй жанып кетті. Үй ішінде 2 адам болған. Көршілері отағасын құтқарып үлгерді. Ол түрлі дәрежедегі жарақаттармен ауруханаға жеткізілген. 15:37 поступило телефонное сообщение о том. Өрт жайында телефонға хабарлама түсті. Үйде 2 адам болыпты. Көршілері біреуін құтқарып алған, ал біреуі мерт болды. Алғашқылардың бірі болып өртті көршілер байқаған. Өрт сөндіру қызметін шақырғанда солар. Айтуларынша бұл жерде егде жастағы ерлі зайыпты адамдар тұрған. Оттуда бежал с 5-этажки. Сюда прибежал, тут пацан один был. Один пацан, больше никого не было. Ну мы в окна, там труба какая-то, вот такая вот труба. Я трубу схватил, в окна поразбил. Слушай, люди работящие, в себе не пьющие, огород содержат, сами за водой, за хлебом и за всем ходили. В коридоре смотрю дым, потом смотрю, это шифер стреляет, вот дом горел. Я сначала бабушке забежал, сказал, вызови пожарную. Бабушка позвонила, потом через минут 5 где-то звуки слышны уже, смотрю, подъехали. Жалпы жыл басынан 131 өрт оқиғасы тіркелді. Одан келген шығынның соммасы 17 миллион теңгені құрап отыр. Өрт салдарынан 8 адам қаза тапты. 7 адам түрлі дәрежедегі жарақат алды.